Балды, қаймақты, сүтті, тәтті кілегей. Түрі көп әрине. Сіз қайсысын таңдар едіңіз? Неге біз осы шайды жай сүтпен емес, кілегей қосып ішкенді ұнатамыз? Сіздерге бір себебін айтайын. Өйткені кілегей құрамына бал қосып қойған секілді өте дәмді. Таңдайға майдай жағат, дәмі керемет. Майлылық процентте жоғары, мүмкін содан болар. Айтпақшы, соңғы кезде бұл кілегейдің бағасы да шарықтап тұр. Мен сияқты шайды тек кілегеймен ішкенді ұнататын тұтынушы бұл өнім туралы не білу керек? Армысыздар. Эфирде тұтынушы таңдау бағдарламасы сіздермен бірге Сәкен Сейітханұлы. Бүгін біз осы кілегей туралы көп сұраққа жауап іздейміз. Любой ақ нәрсе пайдалы ғой адамға. А зияны? А зияны, конечно, жылқы еті, допустим, холестеринді не выделяет. А кейбір молочный продуктылар зиян. Если большая жирность. Мен сливки қолдамаймын мүлдем. Неге? Өйткені лактозаға аллергиям бар. Сливкиді біз негізі қолданбаймыз, тек қана кекс, крем істеген кезде қолданамыз. Біріншіден майлығы көп, балалар да шайды сүтсіз ішіп. Кілегей, бұл өнімді білмейтін жан кем-де-кем. Әсіресе кондитерлер түрлі тәттілері. Балмұздақ жасағанда оны литрлеп қосады. Бірақ өздеріңіз байқағандай, дүкен сөрелерінде айлап тұратын түрлі кілегей өнімдерін тұтынушылардың басым бөлігі ұнатпайтын болып шықты. Дегенмен, кілегейдің де шығу тарихы бар. Оны да ғалымдар зерттеген. Оның да пайдалы, зиянды тұсын анықтап берді. Бүгін біз бағдарламамызда соның бір бөлігін көрсетсек дейміз. Біз білетін кілегей қандай? Мынау Ақмола облысы Целиноград ауданы Қараөткөл ауылы. Бұл ауыл қалаға жақын болғанымен, мұндағы кейбір тұрғындар үйлерінде сиыр ұстап, сүт өнімдерін қолдан дайындайды. Сондай отбасылардың көп екенін біліп, біз арнайы Елордадан келдік. Уағалейкум ассалам, қалдарыңыз қалай? Жақсы, ақымда. Мынандай суыққа қарамастан үйде сиыр сауып отырсыздар. Сауамыз сиыр. Қанша мезгіл сауасыздар? 2 мезгіл сауамыз, таңертең және кешке. Онда көрейік. Біз тоқтаған үйдің иелері Өркенбайдың отбасы. Сержан мен Аяжан күндіз жұмыста болғанымен 2 уақыт сиырын сауып, үйдің де түздің де шаруасымен айналысады. Ал жары Аяжан біздің түсірілім тобы келгенше арнайы құрылғысын орнатып, дайындап та қойыпты. Жаңадан сауылған шикі сиырдың сүтінен жасалады кілегей. Бір 12 жылдай болды, сиыр ұстап, сиыр сауып отырғаныма дүкеннен алып көрген жоқпын. Ода енді неше түрлі дүкенде қоспадар қосылады ғой. Біздікі бұл енді таза еңбекпен келетін, жаңа таза өнім, үйдің қаймағын, майын, сүтін, жаңағы осы ауыл тұрғындар кеп алады, қаладан кеп алады, сүтті қаймаққа тапсырыс береді, майға тапсырыс береді. Аяжанның сөзінше 500 грамм кілегей алу үшін 7 литр сүт қажет екен. Ал оның сапасы малдың жем шөбіне байланысты дейді. Тіпті кейде дүкендегі үй кілегейі деп сатылатын өнімдерді осы құрамына қарап та анықтауға болатынын айтады. Кейбір кездерде қонаққа барған кезде жаңағы үйдің сүтін шайға қосып жатады, кілегейін, майын да қойып жатады. Үлкен айырмашылық бар бұл жерде. Жаңағы қанағаттанбай отырам, шай ішкен кезде бір мейірім қанып дейді ғой, солай іше алмай отырамын. Дүкенде екеуінің арасы жел мен көктей деп айтуға болады. Дүкендегі өнімге сондай бір таза өнім деп ойламаймын. Себебі көп химикалық заттар қосады деп ойлаймын. Малдың жайылымына да байланысты, жем шөпке байланысты кейбір сиырлардың мысалы сүті көп болғанымен ол сұйық болады да қаймақ аз алынады. Біздің елімізде сүт шығаратын ірі мекемелер болғанымен, нақты кілегей шығаратындары тек бірдекілі. Алайда сол 1-2 мекеменің өзіне хабарласып едік, карантинге орай еш сұхбат бере алмаймыз деді. Кілегей, әдетте біз оны тек 1-2 түрін ғана білеміз. Нарықта бұл өнімнің құрғақ түрі де, көпіршік түрлері де кездеседі. Айшат кілегейдің барлық түрін жиі қолданатын тұтынушылардың бірі. Шаймен ішпесе де, түрлі бәліш пісіргенде қосады. Әрине, қызы Аниса торт пісіргенді ұнатады екен. Жиі алатынымыз сондықтан дейді. Алайда кілегей деп алғанымыздың ішінде
жартылай іші су болып шықты. Пайызы деген басқаша жазылады да, ішінде мүлдем лайықты емес, сәйкес емес. Содан бері қарай бас тартып кілегей алмайтын болдық. Бір байқағаным, сұрағымда да кейбір кезде сұрақ өтіп кетсе де жаңа лавкада тұрады, сатылымда тұрады. Айшаттың сөзінше, кейбір өндірушілер өнімнің сапасына ғана емес, оның сыртқы келбетіне, таңбалануына да мән бермейді. Талай мәрте осындай өнімге тап келдім дейді. Құрамында да дұрыс толық көрсетілмейді. Бізге түсініксіз конденсаттар деген сияқты бір химиялық тақырып нелерді айтылады атаулармен. Оны бірі түсінсе, бірі түсінбейді. Әйтеуір сүт деп, кілегей деп жазылған соң ала береміз. Шынтуайына келгенде өте сапасыз дүниелер. Нақты қандай ақпарат бар, денсаулыққа пайдалы ма, зиян ба? Химиядан ұзақ мерзімін ұзарту үшін, тұрақты сақталып тұру үшін, өзінің өнім несін бермеу үшін сондай бір нәрселер қосады. Ал ол қаншалықты дұрыс, қаншалықты ол денсаулыққа пайдалы, пайдасыз екенін оны дұрыс білмейміз. Бағасы да жоқ, бұның құбылмалы. Бірсе арзан, бірсе қымбат. Сол себептен ол және де шынайы, таза өнім болса екен. Айшаттың сапа мен бағаға қатысты айтқан пікірімен тұтынушылар құқығын қорғаушы Тұрсын Баткенқызы да келіседі. Өкінішке қарай біздің елімізде сапаны емес, бағаны ойлайтын кәсіпкерлер көп деген пікірде. Гурмандар болады, тәтті шай, жақсы кофе жақсы көреді. Ол 10% кілегей, таза табиғи кілегейді қолдануға болады. Енген өңгөлер басқасын болса, оны өте байқап, өте сирек қолдану керек. Мынау эксперттер бейдейді екен. Кілегейді адам бір жылда 700 миллиграмм кілегей тұтынуға мүмкін дейді. Кілегейдің маркетингі выход дейді ғой, бүгінгі күні промышленный, кәсіподақтық производство бар ғой, үлкендер шығарылатын. Олар бүгінгі күні тек қана рекламаға, жарнамаға үлкен ақша бөледі, соған мән береді. Бүгінгі күні жаңағы кілегейлерді өтірік жазады. Кілегей дейді, осының астында кішкентай әріптермен кілегейдің заменитель дейді. Кілегей деген сөз дейді, сол кілегей деп ойлайды да, оның бағасы оған қарағанда 300 теңге, 200 теңге болады. Заң сондай болғасын, бүгінгі күні промышленный масштабе тұтынушыны бүгін өте қатты алдап жатыр. Кілегейдің зиянынан көріп пайдасын көбірек айтатынымыз жасырын емес. Дегенмен мамандар мұндай өнімнің ең осал тұсы адам ағзасына зияндылығында дейді. Яғни майлы, оның үстіне ұзақ сақталатын кілегейді сатып аларда сыртына, қорабындағы таңбалануына өте мұқият қарауды ескертеді. Өйтпеген жағдайда мерзімі өтіп кеткен өнімдерден зардап шеккендердің қатарынан табылуыңыз мүмкін. Это большой вопрос. Ең алдымен мен сыртқы қорабына назар аударар едім. Мүмкін болса шыны ыдыстағы немесе құйылмалы кілегейді алу керек. Оның өзінде құрамы табиғи сүт болғаны жақсы. Егер сыртында түрлі қоспалар жазылса, онда оның таза өнім емес екені белгілі. Тәжірибелі маман Гүлжан Исмаилова мен белгілі дүкендердің бірінен біз кілегейдің ондаған түрін қарап шықтық. Дәрігер сөредегі өнімнің сапасына, құрамына, сыртына, тіпті майлылығына да назар аудару қажеттігін айтады. Если мы едим, егер біз майлылығы төмен кілегей тұтынсақ, онда күніне адамға 100 граммы да жеткілікті. Егер 33% болса, онда небәрі 50 граммдығын тұтыну керек. Дегенмен, мұндай кілегейлерді мүмкін болса шайға қосып ішпеу керек. Оны жеміс жидекпен тоқпасар ретінде тұтынса, нағыз дәрумен пайдалас сол болар еді. Мынау Ресейдің тұтынушылар құқығын қорғау және бақылау мекемесінің зерттеген дерегі. Кілегейдің бірнеше түрін тұтынушылар талабымен зертханаға жіберген. Айтпақшы, бұл өнімдердің ішінде біздің елімізге де тасымалданатын кілегейдің бірнеше түрі бар. Нәтижесінде өндірушілер өнім құрамына тек фосфат қана емес, крахмалды да, тіпті өсімдік майын да қосатыны анықталып отыр. Тұтынушылар құқығын қорғаушы Тұрсын Баткенқызында дәл осындай жайттер алаңдатады. Кілегей өнімдерінің басым бөлігі өзге елдерден келеді. Тұтынушы уланған жағдайда шетелдік өндірушіге қандай талаптар қойылады? Абыройы біз мынау кеден одағында болғанымыз, ВТО-да болғанымыз, кеденіміз ашылғаны бір жағынан пайдалы. Осындай кезде тұтынушы заң бойынша, тұтынушы құқығын қорғау заң бойынша, не сол саттырған сатушыға арыз шағымданады, не болмаса производитель дейді, производитель анагүлге. Сонда бүгінгі күні сол электронмен почтамен арыз жіберуге болады.
талап етуге бар, бірақ шетелден келген өнімдердің бәрінің дистрибьютор дейді ғой, олар официальный, олардың представителі болады. Любой жерде, біздің ел болсын, Ресейлі болсын, солар сол производствоның атынан бүкіл мәселені шешуге мүмкін. Тек қана тұтынушының қолында бүгінгі күні екі нақты мәселе керек, екі дәлел керек. Ол бірінші чек болмаса онда куәгер. Екіншісі, ең маңыздысы жаңағы уланған кілегейдің енді қорабы болсын, несі соны сақтап қалу керек. Қалған кілегеймен. Неге десеңіз, сараптамадан өткізіп, оны жазуға болады. Бүгінгі күні кілегейдің ГОСТпен шығарады, технический регламентпен шығарады, технический условиямен шығарады. Сондықтан бүгінгі күні біздің мысалы ГОСТқа сәйкес келмесе, не болмаса жаңағы техник регламентке сай келмесе, онда ондай шығарып атқан кәсіпорындарға, не болмаса жаң сатушыға айыппұл салынады. Айыппұлды ақырын көтеріп келеді. Дегенмен басқа елге қарағанда, дамыған елге қарағанда біздің айыппұлдар өте төмен. Сондықтан миллиардтап ақша тауып атқан кәсіпкер жаңағы кілеге әкелетін. Бір ең көп болса бір енді $500 000 штраф төлейді, қайрағата тұтынушының құқығын бұза береді. Неге десең, оған 5 теңге оған ештеңе емес. Таңбалануы, құрамы көрсетілмеген күмәнді өнімдерге біздің елде қаншалықты жиі тексеріс жүргізіледі? Бүгінгі күні мемлекет өте жақсы мүмкіншілік, кәсіп даму үшін өте жақсы мүмкіншілік жасап жатыр. Оны санасы кәсіпкерлер дұрыс түсінбей жатыр. Сондықтан бүгінгі күні кәсіп дамысын деп тексерулер қысқартылды. Мемлекеттік нақты ключевое слово потребнадзор деген бізде нақты мемлекеттік орган жоқ. Сондықтан бүгін біздің елде мен ойламаймын, кілегейді нақты тексеріп жатыр деп. Қай уақытта тексереді? Адам уланды деп, тілшілер мәселені көтергенде ғана тексеріледі. Сол кілегейді жасанды жасап жатқан подпольный цехтер өте көп. Өкінішке қарай бірде-бір өндіруші өзі шығарып отырған өнімнің құрамын айтқысы да, көпшілікке жария қылғысы да келмейді. Мамандар мұндай кезде тұтынушы өзіне ғана сенуі тиіс деген пікірде. Бағасы қымбат дүние сапалы дегенді білдірмейді дейді. Әртүрлі қосымшалары бар кілегейлер көп дамып кетті нарықта. Атап айтатын болсақ, кейде оған какао қосып жатады, кофе қосып жатады, немесе қанттар қосып жатады. Қалай анықтауға болады? Біріншіден, неғұрлым кілегейдің пайызы майлылығы жоғары, соғұрлым күмәндана бастау керек. Екінші мәселе, ашқан кезде оның әртүрлі органолептикалық көрсеткіштері. Мысалға, түрі, түсі, дәмі сияқты. Егер дәмі тәтті, қышқылтымдау болса, немесе қоңырқай түсті болса, әрине онда оған қосымша қандай да бір дәмдеуіштердің қосылған туралы айтылады. Мысалға айталық, қанттың қосылуы. Сондай арнайы тәтті дәм береді. Қоңырқай түстің өзі де жаңағы стерилдеген кезде, пастерлеген кезде кейбір термиялық өңдеу, жылулық өңдеуден сақталмай кеткен жағдайда кішкене күйіңкіреген қоңырқай түсте беруі мүмкін. Немесе жаңағы біз айтқан какаоның, кофені қосқандықтан да сондай бір әдемі, бірақ қоңырқай түс болады. Яғни адам көзбен көріп те оны айыруға болады. Нарықта кілегейдің сапасы сын көтермейтіні біраздан бері айтылып келеді. Оның үстіне мамандар дүкен сөрелерінде тұрған өнімдер түрлі қоспадан жасалған деген пікірде. Біздің сөрелерде тұрған кілегейлер, оның көбі ол жасанды. Жасанды дегеніңіз, кілегейдің өзінің түрі болады. Түрі, сорты болады. Кілегейді мысалы ең бірінші алғанда оның маркировкасына көңіл бөлу керек. Өте қатты көңіл бөлу керек. Маркировка не айтады? Маркировка айтады. Ол кілегейдің табиғи екені, кілегей таза сиырдың түсінен жасалған болады. Енді көбінесе орысша ғой, енді мысалы да нормализованный дейді. Ол дегеніңіз таза кілегейдің өзінен. Бүгінде кілегейдің сиыр сүтіне жасалған түрі ғана емес, өсімдік текті түрлері де көп. Олардың басым бөлігі пальма және кокос майлары қосылып жасалады. Әдетте сиыр сүтін іше алмайтын адамдар дәл осы өсімдік майынан жасалған кілегейлерді тұтынады екен. Егерде кокос майынан және пальма майынан жасалған кілегейлер болса, онда олар өсімдік текті деп тану керек. Яғни оның құрамында жаңағы сүттен, сиыр сүтінен алынған кілегейдің жоқтығы туралы айтады. Кілегейдің біз білмейтін құпиясы оның құрамы. Жоғарыда айтқанымыздай, кейбір өндірушілер фосфат, өсімдік майы мен крахмал қосатынын айтты. Ең сорақысы, тіпті кейбірі сақталу мерзімін дұрыс көрсетпейді. Кілегейдің өзінің 3 түрі болады.
кілегей деген ол бірінші, ең бірінші ол таза кілегей деген таза сүттен жасалған. Екінші, ол дейді пастеризованный дейді. Пастеризованный дейді, сүт өнім болғасын оны енді ыстады ғой. Сонда ыстықанда оның құрамындағы табиғи құрамдары қалсын деп, оның қатты ыстпайды. Ол кілегейдің сақтау мерзімі маркировкада 3 күн ғана болады. Сосын ультра пастеризованный деген болады. Ол тіпті мүлде қайнатып, оның мерзімі ең көп болса 1 жыл ғана, 9 ай, не болмаса 1 жыл ғана. Көрдіңіз ба? Осындай маркировка болады. Маркировка соған мән беру керек. Мамандар кілегейдің құрамында кальцийдің көп екенін айтады. Сондықтан майлылығы өте төмен өнімді кейде аз-аздан балаларға да берген дұрыс деп санайды. Егер әрине табиғи өнім болса. Бірақ балалар 3 жастан кейін ғана кілегейдің төменгі пайызын, мысалға жаңа 6%, 10% кілегейді беруге болады. Одан төмен балалар жасына беруге болмайды, себебі кілегейдің сіңірілуі, қорытылуы өте ауыр болып келеді. Ал асқазаны, өрт жолдарында сырқаты бар адамдар үшін майлылығы жоғары кілегейлер өте қауіпті екен. Бұл кілегей сүтпен салыстырғанда майлылығы өте жоғары болып келеді. Сондықтан майлы болғасын ас қорыту мүшесінің сырқаттарының өршітуіне соқтыруы мүмкін. Бұлар не? Гастрит, холецистит, панкреатит және бауыр сырқаттары, ұйқы безінің сырқаттарының өршуіне әкеліп соқтыруы мүмкін. Және де жүрек қан тамыр жүйесінің сырқаты бар адамдар, қан қысымы жоғарылап кететін адамдар, холестерині жоғары адамдарға және де артық салмағы бар адамдарға сақ болып пайдалануға кеңес береміз. Біздің кейіпкеріміз Аяжан Тоқтамыстың айтуынша, таза кілегей ол адам денсаулығы үшін де маңызды. Сондықтан балаларым үшін ерінбей сиыр сауып, табиғи кілегей мен сүт ішіп отыруға бел будық. 10 сиырды сауатыным да сондықтан дейді. Осы балаларым дұрыс тамақтансын, жалпы солардың болашағына, денсаулықтарына байланысты өзім мал ұстап, жаңа кілегейін, айранын, қаймағын, майын, құртын, етін де өзіміз ешқайдан сатып алмаймыз. Біздің елімізде тиісті мекемелер нақты бір өнімдерді жеке-жеке алып, жиі тексеру жүргізбейді. Тек улану деректері болған жағдайда ғана зерттеу болатыны сөзсіз. Ал өндірушілер осыны пайдалануы мүмкін дейді мамандар. Салдарынан тіпті химиялық затты барынша қосады екен. Рекомбинированный деген болады, восстановлен деген болады. Мынау құрғақ сүт бар ғой, таза табиғи құрғақ сүтті кептіріп, сондай болады. Ол да ол зиянды емес, бірақ оның да витамины шамалы. Ең қауіптісі 4-ші түрі бұл кілегейдің. Оны ГОСТпен жасамайды. Оны технический условиямен жасайды. Оның ішінде мен былай қарап шықтым, кілегей сондай дүкенде да 15 химиялық құрамнан тұрады. 15 химиялық. Оның арасында каррагинаны ең сондай бір жұмсағы каррагинан. Каррагинан өзі өте зиялы. Одан басқа құрамдар, химиялық құрамдар, эмульгатор, окислитель, анау-мынау дейді. Сонда сол жаңағы жасанды кілегей бүгінгі күні анандай осындай неме жүреді, анау пена сияқты нететін да. Сол көбінесе сол осы химиялық. Майлылығы орта деңгейлі кілегейдің тағамдық құндылығы әдетте 205 килокалорияны құрайды. Майлар мен ақуыздардан бөлек мұндай өнімдерде А, С, Е, Д дәрумендері мен магний, темір сияқты минералды заттарды кездеседі. Сондықтан мұндай өнімді көбіне спортпен айналысатындар, кейде тіпті артық салмақтан арылуды жоспарлағандар тұтынады екен. Бірақ өкінішке орай басқа топтар үшін аса олардың пайдасы бар деп айта алмаймын. Себебі ол табиғи кілегейдің құрамы ерекшелігі өте алшақ болып келеді. Тағы бір қызық дерек. Кілегей майы көзге мүлдем көрінбейтін кішкентай домалақ бөлшектерден тұрады екен. Мысалы, 1 миллиграмм сүтті кілегей майында осындай 3 миллиард домалақ бөлшектер болады дейді ғалымдар. Дегенмен, мұның бәрі көзге көрінбейтін болғандықтан адамның ағзасына оның да өзіндік зияны бар. Мысалы, майлы кілегейге сүт немесе су араластырып, шайға қосатын. Оны тіпті сол күйінде ішетін тұтынушылар да кездеседі екен. Ал кейбір тұтынушылар тіпті кілегейді дұрыс тамақтанудың бір бөлшегі деп санайды.
Это большой вопрос. Бұл енді үлкен сұрақ десем болады. Кілегей өзі дұрыс тағам, бірақ дұрыс тағам деп оны дұрыс тамақтанудың рецептіне күнде қосуға болмайды. Сосын мынандай адамдар болады, су араластырып ішетін. Кілегейді су араластырып ішудің қажеті жоқ. Жаңа айттым ғой, оны жеміс жидектерге араластырып жеу керек. Сонда сіңімді, дәрумені де көп. Айтпақшы, кілегейді тұтыну арқылы ауруды да емдеуге болатынын айтады мамандар. Ауыр жұмыс деген кезде сүттен гөрі кілегейді тұтыну адамға күш-қуат беретіні дәлелденіпті. Дегенмен, бұл кезде де кілегейдің сапасына көңіл бөлу маңызды. Кілегейдің барлығы сөрелерде қалыпты қарапайым жағдайда сақталып жатады. Шын мәнінде тек қана сиыр сүтінен алынған таза кілегей, табиғи кілегей 6 градусқа дейін жағдайда 48 сағат, яғни 2 тәулікке дейін ғана сақтауға болады. Онан кейін олардың құрамында ешқандай қосымша болмаса бұзыла бастайды. Яғни кілегейдің бұзылуы, ашуы, ісінуі, қораптың сондай белгілер пайда бола бастайды. Ал егер оның құрамында неғұрлым консерванттар көп болады, әртүрлі тағамдық үстемелер, соғұрлым олардың сақталу мерзімі де ұзартыла береді. Бағасына қайта оралсақ, бүгінде сауда орындарында 100 грамм кілегейдің бағасы оның майлылығына байланысты. Неғұрлым майлылығы жоғары болса, бағасы да соғұрлым қымбат. Бұл қаншалықты дұрыс екенін сарапшылар бізге айтып бере алмады. Дегенмен бір белгілісі, таза, қоспасыз табиғи кілегейлердің бағасы еш уақытта арзан болмайды дейді Тұрсын Баткенқызы. Кілегей негізі 10 литр сүттен 700 миллиграмм ғана кілегей шығады екен. 10 литр сүттен. Сүтті қараңыз, 300 теңге ма литрі? 30 мың теңгеден сонда кілегейдің бағасы енді 1000-нан төмен болмау керек кілегейдің бағасы. Бұл ең бір соған көңіл бөлу керек. Мысалы, сөрелерде түр-түрімен тұрады кілегейлер. Бағасы да түр-түрлі. Біреуі 200 болса, екіншісі 2000 теңге. Анау арзаны ол таза тек қана жасанды химия қосқан кілегей болып шыға келеді. Тағы бір дерек. Кілегейді кімдерге тұтынуға болмайды. Тұтынушы дүкеннен сатып алмас бұрын осыған да мән берген абзал. Артық салмағы бар адамдарға, жаңағы жүрек қан тамырларында аурулары бар адамдарға пайдалануға болмайды. Себебі оның құрамында кейде жануар майлары да қосылады. Жануар майлары қосылған жағдайда оның құрамындағы холестериннің мөлшері жоғарылап кетеді. Сондай жағдайда бауыр ауыратын, асқазан шек жолдарында артық салмағы, семіздікке шалдыққан адамдар және қант диабетіне шалдыққан адамдарға кілегейдің жоғарғы пайыздық майлылығы бар түрлері мүлдем болмайды. Өйткені бұндай өнімдердің гликемиялық индексі, яғни құрамындағы тәттілігі өте жоғары болып келеді. Жалпы біз қолданып жүрген кілегейлер стерилді және пастерленген деп екіге бөлінеді. Яғни бұларды бір-бірінен тек дайындау әдісі ғана ажыратып тұр. Стерилді кілегейлер жоғары температурада қайнатылады. Сондықтан сақтау мерзімі де ұзағырақ. Ал екіншісінің сақтау мерзімі небәрі 3 күнге шыдамды екен. Кілегейдің өзінің жаңағы айттық қой, восстановленный сондай-сондай бірақ қой, енді пастеризованный деп, олардың бәрінің өзінің сақтау мерзімі нақты айтылған. Біреу мысалы 20 градустан жоғары болмаса, біреу 25 градуста болады. Сонда мысалы көбінесе көшеде сатып тұрғандар. Бұны қатты неге температура төмен болмау керек. Сонда жаңағы шыққан сапалы кілегейдің өзі тұтынушыға сапасы болып жетуге мүмкін екі себептен. Дұрыс сақталмаған жаздың күні, қыстың күні дұрыс сақталмағандар. Біздің елімізде тұтынушы бұл өнім туралы ақпаратты тек ғаламтор беттерінен ғана таба алады. Тиісті тексеруші немесе қадағалаушы мекемелер тұтынушы үшін қандай өнім қара тізімге ілінді, немесе қандай өнім тұтынуға жарамсыз деген ақпараттарымен бөліспейді. Өкінішке қарай тұтынушы не жеп отыр, сол өнімнің құрамын, сапасын өзі ғана қызығушылық танытып іздеуге мәжбүр. Жалпы кілегей шығаратын өндірушілер, сүт өнімдерін өндіретін, әсіресе табиғи өнімді өндіретін өндірушілер туралы мынау бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа, тұтынушыларға жиі айтып отыру керек. Қаншалықты табиғи өнімдер шығарып, әрине ол үлкен жарнама да болуы мүмкін. Дегенмен табиғи өнімдерді қолдау ретінде, тұтынушылардың сауатын жоғарылату ретінде, ақпараттандыру ретінде ондай
өндірушілер туралы мынау әсіресе қадағалау ұйымдары, бақылау ұйымдары тексеру кезінде, тексеру нәтижесінде алынған мынау оң әртүрлі қорытындысы бойынша айтып отырса, меніңше тұтынушылардың сауаттылығы да жоғарылайды. Ауру астан деген сөз бар. Бұл сөзді әлем ғалымдары баяғыда-ақ мойындаған, дәлелдеп те шыққан. Сапасыз өнімнің адам ағзасын улап қана қоймай, тіпті соңы өлімге де әкелетін оқиғаларды естіп те, оқып та жүрміз. Сондықтан мамандар адам өзінің күнделікті тағам рационын жіті қадағалаған жағдайда ғана түрлі оқиғаның алдын алуға болады дейді. Бүгін біз кілегей туралы барынша ашық айтуға тырыстық. Алайда оны таңдау әр тұтынушының өз еркінде екені белгілі. Дегенмен, қандай өнім алсақ та мұқият қарап алайық. Өйткені біз жай тұтынушы емеспіз. Қандай тағам жеп отырғанымызды білгіміз келетін тұтынушымыз.